Қайырлы күн, құрметті достар, бүгін сіздерге Spin Wheel деп аталатын осындай жаңғы платформаны таныстырайын деп отырмын. Бұл жерде сіздер бір осындай бір ғана дөңгелекті пайдалансаңыздар болады. Барабанды немесе тағы да екіншісін қоссаңыздар болады. Ол жерде мына жерде плюс батырмасын қоссаңыздар, міне. Плюс батырмасын басу арқылы екіншісін де қосуға болады. И мына мысалға бұны қалай пайдалануға болады? Бұл жерде біріншісіне жаңағы мысалға баланың атын жазсаңыздар болады. Оқушылардың атын жазып қойсаңыздар болады біріншісіне. Choice 1, choice 2 бұны бәрін бұлай алып сасаңыздар болады. Бөтелеті етіп. И мысалға баланың атын жаза береміз. Абылай, Айзере, Аружан деген сияқты әртүрлі аттарды көбірек қазір жазайық. Қанат деген сияқты, Арман деп жаза берейік. Айжан деп өсілі жазсақ. Алтау олдың әжерде саны жазылып тұрады астың жағында. И смайлик қойып қойсаңыздар да болады мына жерде. Кез келген смайлик керек. Мындай суреттер, мысалға жан-жануарлар нелерін қойғыларыңыз келсе, осыларды қойып қойуға болады. Осылай қосып ше. Сонда үстіңгі жағында мынандай өзгерістер болып жатады да міне. Демек суретте қоюға болады, жан-жануарларды да қоюға болады. Бұны жаңа мына жерден еще копировать етіп, осы жерге сақтап қойсаңыздар да болады. Сосын екінші жағына мысалға тапсырмалар жазып қоюға болады, или суреттер қойып қоюға болады тоже. Ad photos деп тұр тоже. Бұл жерде уже мынандай фотолар қоюға болады екен, көрдіңіздер ма? Мысалға иттің суретін алып алсаңыздар болады, иә. Тағы да не бар? Мысалға мысық деп жаза салайық, иә. Кошка деп жазса, орыс тілінде тұр. Міне, кошка деп мысықтың суретін алып қойса болады. Міне, уже екеу болды. Одан кейін корова деп мысалға. Может, бір жан жануарларда атау керек шығар, иә, мүмкін. Сосын жираф деген сияқты. Енді мысалға жазып жатыр мен. Осылай. Алсаңыздар мысалға, міне, төртеу болды. Болды осы нетеді, енді мынаны штопның астындағы аттары барлығы көрінбей тұру үшін мына көзді бассаңыздар асты көрінбейді, көрдіңіздер ма? Көздің үстін бассаңыздар асты көрінбей тұрады уже. Міне мына жерде dice roller, flip two coins деп тұр, mathematics quiz, барлығы popular wheels деп тұр, дөңгелекшелерді айтып тұр. Енді мына жерде айналдыруға осылай басасыздар. Міне осылай басқан кезде абылайға түсті мысалы. Енді ол не туралы айтады? Result абылай деп тұр. Close деп жабассаңыздар болады. Немесе қайтадан айналдырып, егер мысалға бұл абылай бір рет шықты, енді екінші рет мысалға мынаны алып тастау үшін remove дегенді басасыздар да, бұл вариантты алып тастайсыздар. Close десеңіздер, міне бағанағы аттың суреті жоқ болып кетті, көрдіңіздер ма? Одан мына жақты айналдырасыздар. Мысалға Айжан түсті. Айжанға қайсы? Жираф түсіп тұр. Айжан жираф туралы айту керек. Немесе мынау қалай аудармасын ағылшын тілінде айту керек деген сияқты. Немесе сипаттама беру керек, енді өздеріңіздің пәндеріңізге байланысты. И мына жақта көрсе болады екен. Кім қай жерде ойыннан шығып кетті, қандай сұрақтар қойылды көруге болады. И екеуін бірдей, міне spin all деген арқылы екеуін бірдей айналдыруға болады. Екеу бірде Аружан и жираф шықты. Аружан жираф туралы айтады, көрдіңіздер ма? Екеуіндері муф деп алып сауға болады. Уже азаяды, варианттар азаяды, оқушылардың аттары азаяды. Сосын үстіп айналдыра берсеңіздер болды, нан қайтадан жауып сау керек. Удалить ету керек болса мына біреу енді басса болады картинаның үстін. Удалить деген. И мына жақта настройкасы бар, міне дауысын регулировка жасау е. Содан кейін number of seconds for the wheel to spin, яғни мына дөңгелектер бүйтіп айналған кезде қанша секундта айналу керек, соған байланысты. 14 секунд бойы айналып тұра ма, тез 5 секундта бітіп қалу керек па, соны әйтеуір. Одан музыкасын таңдасаңыздар болады екен, міне осындай музыка. Басқасын таңдаса болады, міне чық чық деп естіліп тұр ма, вот сондай.
музыкада қоюға болады екен. Енді мына жерде музыкалар көп. Сосын пост спин. Айналдырып болғаннан кейінгі музыка. Та-да деген музыка бар. Тоже музыканың несі. Громкостын тоже регулировать етесіздер. И winner effects. Эффект деген жеңімпаздың эффектісі қажет пе? Қажет емес пе? Иә, сондықтан мысалы банағдай нелер ұшты ғой. Андай не атылған сияқты шы. Туған күн деген сияқты. Фанфары, сондай бір деңелер. В общем, мына жерде керек па, керек емес па? И соңында result деп шығу керек па? Или question деп шығу керек па? Мысалы сұрақ болса. Или pupil деп шығу керек па? Сонда таңдау керек. Animate дейді show option. Шын опцияларды көрсету. И wheel design. Бұны дизайны ғандай болды. Қызыл, жасыл, или ақ, қара деген сияқты. Түстерін таңдаса болады дизайндарын. Сосын, мына жерде middle of wheel image. Яғни дөңгелектің ортасындағы сурет болу керек па? Болмау керек па? Browser image бола ма? Текст тұра ма ортасында? Оны да таңдауға болады. Егер текст тұрса, мында текстін жазу керек. Мысалға, English деген сияқты. Ағылшын тіліне қойып алайын. English деп текстін жазуға болады. Size. Размер ғандай болады дөңгелекшелерін. Кішкентай үлкен деген сияқты. Мысалға M-ға қояйық. Болды apply settings. Міне. Мына дөңгелекшені біз үлкейттік. Мына байқап тұрсыздар ма? Мына дөңгелекше, мынаған қарағанда, екіншісіне қарағанда үлкен деу болып тұр. Ортасына English деген сөз жаздық. Е, мына дөңгелекшенің даусы басқаша болады да. Ал екіншісінің даусы басқаша болады. Міне, айналдырғанда уже осылай айналады. Көрдіңіздер ме? Музыкамен. И өстіп резалт деп міне мынандай не шашады өздер. Жеңімпаз арман. Ал мынанікі басқаша уже. Бұны да несінен настройкасынан өзгертіп жүрсеңіздер болады. Close. И мына жерде тағы да бір дөңгелекше қосуға болады екен. В общем, мына спиннерлермен ойната берсе болады да балалармен. Сен айт, сен айт деп тұрғанша кімге түседі, сол сабақ айтады. Мысалға, мысық түседі, мына жақта әңгіме деген сияқты. Сол мысықтар туралы әңгімелей. Мысалы, мына жерде Айжан түседі, мына жақта ит түседі, мына жақта сурет түсе. Мысалы, итті суретте деген сияқты. Үш тапсырманы бірдей сөйтіп айналдырасыз. Өте жаңа қызықты тапсырмалар болады. Сон full screen бүкіл мысалға неге? Экранға шығарады өстіп. Сон қайтадан spin all деп бәрін айналдырсаңыздар болады міне. Қандай күшті көрінеді. Сосын full screen деп қайтадан шығып кетесіздер screen-нен. Save деп бұл нені сақтап алуға болады. Бұл жерде сақтау үшін Google-мен кіру керек екен. Егер сақтамай жай ғана мен бірақ сабақ өтем десеңіздер, осылай кіріп бесплатно өте берсеңіздер болады. Сақтаймын десеңіздер, оған да Google аккаунт қажет болады. Одан дизайн дегенге басып тоже артындағы түстерін өзгертуге болады. Show title, тақырыбын өзгертуге болады. Column, жаңағы нелерін. Неше столбиктан тұрады. Міне түстер. Мынандай түске өзгерту болады. Page background. Apply десем, мен ашық түске айналды. Көрдіңіздер ма? Сон сіздердікі басқаша болып көрініп тұрады. И тілін өзгерту болады. English деп тұр. Енді орыс тілі бар ма екен білмеймін. Орыс тілі жоқ екен бұл жерде. Енді English-пен де түсінікті болады деп ойлаймын. Өте оп-оңай платформа негізі. Бәрі оңай тілде, түсінікті тілде жазылған. Егер жаңасын жасау керек болса, new деп басасыздар да, жаңасын басасыздар. Міне жаңа жаңа Wheels ашылды, көрдіңіздер ма? Дәл осылай жасай бересіздер. Одан My Wheels дегенге кірсеңіздер тоже Google-мен кіру керек екен, сақтап алсаңыздар болады. Түсінікті болды деп ойлаймын видео. Егер де сіздерге пайдалы болса, басқа да өздеріңіздің өзіміз сияқты мұғалімдерге, әріптестеріңізге таратып, міндетті түрде лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.